Так. Все түсінікті ғой, 10 сұраға. Тірек нүктесі сонда бізде сын нүктесі болады. Мынау тачка деген, тачканың дөңгелегі, мынау тачканың өзіне салынған груз, ол салмағы п болып жерге қарай болады, ал сен оның сабынан тұсап жоғары қарай көтересің. Болды, болды, түсінді. Шамай деген түс. Ne oldu? Burçum yazmayı durdu. Yazı batır mı? Ha? Ya, katıp aldı ekran. Ekran katıp aldı. Ekran katıp aldı. Şimdi bir iş. Kele sayısı. 11 mi? 11. Ben de 5 metre çıktı bırak. Cevabımda başka de batır. L teng 0 kvadrat sinüs alfa bölüngen 2 g degen. Sonra ne çıkayım? Так, так, так. 11'de. Ne dedi? Көкжиекке альфа бар менде. Альфа бар. 10 метрден бастап қысылдық бар, 0. L табу керек та. Ұшу қашықтығы. L-дің формуласын білесің ба қандай еді? 0 квадрат синус 2 альфа. 2 альфа ме еді? Синус 2 альфа дұрыс бөлінген. А, 2 альфа бөлінген 2 g. G шарашын, иә? А, 2 g емес па? Әшін G пағады. Менде 2 G дейді. Кейін, давай көрейік, давай. V0 квадрат, 10-ның квадраты. 100 болады. Синус 2. Синус 2 көбілген 45 градус қанша болады? 90 градус бір деп ала бересің. А, о, синус 2 көбілген 45 градус. А, бөлінген G-ымыз ба? Болды. Мен онда 2G деп алып кетіппін ғой. Менде 2G деп жазылған жоқ. Ұшу биіктігі ғой, ұшу биіктігі 2G болады. Мына мен мынау кетеді, мынау 1 болады, сонда мынаның барлығы 1-ге тең болады. Сонда 10 болады ғой, 10 метрге барып түседі екен. 10 метр бар ма осында жоқ? Иә, иә, бар. Мына ұшу алыстығының формуласы. Ал ұшу биіктігі болатын болса, H max еді ғой, қалай еді? V0 квадрат. Синус альфа. Синус квадрат альфа. Синус альфа бөлінген 2G болады. 2G бұл ұшу максимал көтерілу биіктігі ма? А, максимал көтерілу биіктігі мына болады. Ал мына максимал ұшу алыстығы болады. X бұл былайынан X осы бойынша, X осы бойынша. Ал мына ұшу биіктігі Y осы бойынша да. Былай лақтырған кезде ғой мына. Мына L болады мынау аралық. Мына аралық H болады. Все, кеттік. 10, 11, 15 дейді. 10, 11, 15. 15 қай деген. Так. Магнолия кіріпті ғой. Қалай жындай, Магнолия? Сәлемдесе қай. Жақсың ба? Иә. Өзіңіз қалайсыз? Жақсы. А, звондап тұрғызадыңдар, тұрғыздың ба? Жоқ, өзім енді тұрады. Бұйымның ауадағы салмағы 30 ньютон. П ауа. 30 ньютон. Судағы салмағы П судағы 10 ньютон болса, бұл бұйымның тығыздығы дейді. Осының ровының тығыздығын сұрады. Дененің тығыздығын сұрады. Короче, былай, дененің салмағы ауада көп бола ма, суда көп бола ма? Ауа. Ауа да көп болады. П ауа көп болады П судағыдан. Қаншаға көп болады? Вот теңестіру үшін не істеуге болады енді мына екеуін? Сұйықтың ішінде тағы да суға денеге қандай күш әсер ететін еді сұйықтың ішінде? Архимед. Вот архимед. Сонда сол плюс F архимедті қоссаң, енді мынау екі мына теңсіздігім теңеседі екеуі. Мынау бар, мынау бар. Архимед қаншаға тең болды сонда? 3. 20 ньютон болмай ма? Ааа. Дұрыс па? Архимед күші 20 ньютон болса. Енді не сұрап отыр едіңіз? Вот енді осы дененің көлемін тауып алайық енді. Көлемін. F архимедтің формуласы ρ су көйді g в дене болады. Дұрыс па? Дене.
Вот мынау 20-га тең болса, тең болады, 1000 болады мынау, мынау 10 болады. Көбейтілген V дене. V дене қанша болады? 2-ні 1000-ға бөлсең. 0,05. Да? 0 2,05 болсын. 5 болмай жара. 2 көбейтілген 10-ның минус 3. А, 0,02 екен. 10-ның минус 3 дәрежесі болады. 2 көбейтіп 10-ның минус 3 дәрежесі. Бұл дененің тығыздығы шықты. Несі, көлемі шықты метр куб. Енді қара, дененің массасы қанша килограмм бізде? Қайтып бір табуға болады, қараңдар. Ауадағы салмағы мен дененің массасын табуға бола ма? Мына бар. Иә, 3 килограмм болады. Иә. MG. Масса қаншаға тең болады сонда массасы? 3 килограмм. 3. Масса шықты, көлемі шықты менде. Тығыздығын табылады ғой енді. Ро тең бөлінген бо болады. 3-ті бөлем 2 көбейтіп 10 минус 3. Қанша болады? 1,5. 1,500 болады ғой. 1,500. 1,500. Не жауап болады да? Яна Архимедте кетіп қалыппын ғой. Дұрыс қой, Архимед кеткенің дұрыс қой. Просто бірақ сен мынаны массаны дұрыс таптың ба? И мынау Архимед күшін дұрыс таптың ба? Осы егер жоқ, Архимед күшін дұрыс есептемей кеткен ғой. 10 ньютон деп кетіп қалған. Жоқ, жоқ олай емес. Так, 15-тен кейін 16 дейді. Жоқ. 16 дейді, 16. Серіппедегі жүктің тербеліс амплитудасынан ше, периодынан ше. Тепе-теңдік нүктеде болған мезеттен соң 0,125 секундтен соң оның жылдамдығы дейді. Мен мына кесіп алайыншы, мына қарайын. Магнолия шықты ма? Айтпақ, сенде есептерің бар ма? Шықпады. Сол 15, 10, 16. Анау 15 пен 10-ды көріп қойды уже. Енді мына 16-ны шығарамыз енді. Ana çarma ama. Başka karaman dedi. Serpedeki yüktün terbiye sanmıyor musun? 16 yaşın karakım. Ağay ekran. Bol bol. Kaz aşam. Nöldü. Ekran. Ana da çıktı da bırak dursun. Esmet dur. Rahatta. 16 mı olsun mu? Периодда 4 секунд дей ма? Периода. А период 2 секунд дейді. Тепе-теңдік нүктеде болған мезеттен соң. Тепе-теңдік нүктеде болған мезеттен соң дейді. 25 секунд тең 0,25 дейді. Оның жылдамдығы. Басын сұрап алдыр ма? Қара. Серіппедегі жүктің тербеліс амплитудасы. Мен мынаны математикалық маятникпен шығара берейінші балдар, өйткені тербелістер бірдей болады да олардың. Серіппедегі жүк болды. Негізі серіппелі маятник та. Просто сонымен суретін жасам ыңғайлырақ болады да маған. Мынау дәл қазір тепе-теңдік күй, дұрыс па анау? Тепе-теңдік күй. Енді осы ауытқитын болса былай барады мен. Мынау менде амплитудасы мынау. H max. Болмаса оны A деп белгілесем бола ма мына жердегі? X max болмаса. Иә, иә. X max. Видеода осы жерде тұрады да, тербеліс периоды барып қайтқанға қанша секунд кетеді деп ойлайсыңдар? Барып қайтқанға. Тербеліс период деген. 2 секунд. 2 секунд барып қайтқанға 2 секунд кетеді. Енді қара, мына қара. Нерден бастайықшы мынау? Қазір мен настроим. Нерді бірінші нүктеде болайық та міне. Бірінші нүкте. Кетті. Кетті, кетті. Тепе-теңдік нүктеге келді. Міне, мына жерге келді. Осы жерден бастап дейді. Бұдан бері келгеннен кейін былай қарай дальше кетіп қалады көтеріліп. 0,25 секунд өткен соң оның жылдамдығы қандай болады дейді. Соны сұрап отыр мен. Бүйтейін қарандар. 0,25 секунд ол қай жерде болатынын табалашы. Мына 2 секундта. Жартысында болады ғой мынаның. Денең жартысында. Қара, мінерге дейін келеді, қанша секундта келеді сонда? Міне, тербелістің жарты периодында. 1 секунд болады. Жарты периодында 1 секунд. 1 секунд болады. Ал мінерге дейін қанша секундта келеді мына нүктеге дейін? 0,5. 0,5. Ал мінерге дейін қанша секундта келеді мінерге дейін? 0,25. 0,25. Сонда мінерге дейін 0,25 болды міне. 0,25 болды. Мінерге дейін 0,5 болды. Болды, кеп қойды уже.
Uş yerden bastap 0.25 sekund ötkenden keyin deydi. Qara, bizim startımız nereden basılıp tur men hesabımız? Mana nükteden basılıp tur. 0.05 bolup tur. Al 0.05'ten keyin 0.25 sekundda ol qay jerge barat ol? Anan jartısına barat. Turam nerge barat, durs pa? Turam nerge? 0.25 sekund. H bölüngen 2 bolatdı. Sonda H max'ın jartısı emes pa bizdeki, ha? Aha. Mana biyiktigimiz bizde sonda qancha boladı? H max bölüngen jartısı, ya durs, H max bölüngen 2 bolat. 2 cm. 2 cm bolama 0.02 bolat. Бул жерде экөө бири-бири менен тең боло мок, алде бирөө үлкен, бирөө кичинтэй боло мок. Кинетикалык болгон потенциалдык. Тең болот. Экөө бирдей болот. Экөө бирдей болот, да? Так, так, так. Энди битий онда. Бирдей болотун болсо, мен битип алууга болот. Мынаусы мынандай катаңдык барбы бул жерде? X тең 4 см периодунан жөн дейди. Масса да жок бизде, э? А, онда битемиз анда карандар. Масса var mı yerde? Масса да жок. Бидекше, омега тең 2 пи бөлінген т деген бар. Осы жерден омега шығарып алсақша. Мындай бар еді, в тең амплитуда омега деген бар ба? Бар ма ондай? Бар ба негізі ана ненің? В макс емес па ол, а? В макс, иә. Соның жартысын алсақ. 25 деп. Соған салса, в тең в макс. Көрекші газ, в макс тең. Аға, мен бит шығарайын да. Кәдімгі теңдеу бар ғой. Гармоникалық. Иә. В макс косинус омега т дейді. Аха. Шықты ма? Сол т-ның орнына 0.25 қоямын. 4-те 4 шыққан. Бірақ жауабында 8-де 8. Соны 2-ге көбейтесіз. Давай көреміз. Мынаған салып көрейікші мынаған. Не болады деген көреміз газ. Мынаның орнына бидік. Мына в максты полный тауып алсам, осын в максты полный тауып алсам, осының жартысын аласа қалай болады деген көрейікші қазір. Көрейік не болады деген. Омегамыз қанша болды? Омега 2 пи бөлінген т болды, көбейтемін. А болды, тең болады. 2 пи бөлінген т-ымыз 0.02, көбейтілген а-мыз 0.04 болады ма? 0.04 болады. Мына қысқарып 4 сантиметрмен ала беріңіз. Сантиметрмен ала берейін ба? Бәрі сантиметрмен шығатын. Болды онда. Бәрі бірақ. 2, 4, 2, 12 бүтін 156 сантиметр болды. Полный ма? Мынан 2 деп алдың ба ананы? Иә. Так, 12 бүтін 100-ден қанша? А, жоқ, тоқтаң, тоқтаң. Қателесіп кеттім. Мен яп. 4-те 3-те 4. Көбейесі. А, дұрыс ә, 12356. 56. Енді осының жартысы ондай болмай қалайын деп тұр ғой. 4-тен 1. Жауап қайсы негізі жауабы? Е. 8-де 8 болып тұр ма? 8-де 8 болса, так. Мен ана жақпен әкеледім. 35-ші нұсқа ғой, а? 35, а? Ага. 35-ші нұсқа. Бұл неге кеметір? Так, бұл максимум 12.56. Мына жерден 12.56-та өтеді. 56 метр секундта өтеді. Сантиметр секунд. Былай қарай кетті, мына жерде 0 болады. В тең 0. Тура соның ортасында қанша болады? Ортасында соның жартысы болмай ма соның? 12'de 56'ın 2'ye bölse kaçı oldu? 6'da? 20? 6'da. 20? 8 bulama? 6'da 28. 6'da 28 oldu. Tak. Tipi tenglikten ötkenden keyin dedi. Onda bitip görek mi lan? Lan bitik çıkarındır. Былай алайын. Мына екеуі тең болады дедік қой бір біріне. Былайша билейін мынаны. К А бөлінген 2-нің квадраты бөлінген 2 тең болады. М М деш. Жоғи
m a m kvadratı v bölgen 2'nin kvadratı bölgen 2'nin kvadrat. Yeah. Так, бичим. Так. Мына мен мына чыкса, кыскарса, общий барлыгын түбүрдүн астына алсам. Аа, кайсы хат экен? Осы мен ба? Осы мен ба? Жок, ана. Ана теңдемеше гармоника. Гармоника. Мен 2'ге кайтадан бөлүп отурмун, сөйтсөн. 8 экен го. Кан наан салдым да жан, бу тең. Омега а түбүрлүгүн косинус дедим ба? Косинус омега ты дедим ба? Косинус омега ты. Так, буда не болду? Омега. Так. 2 пи бөлүнгөн. 2 дедим ба? Аны. 2 пи бөлүнгөн 2 аны 4 көз деген аны минус 2. 2 пи бөлүнгөн канча болот? Бирок сантиметр экен. Нау пи калат. 2 pi bölgen 2 kubilgen 0,25 ba? Nerede neşe boladı nerede? Pi bölgen 4 de kosinus kanca kadın? 4'ten 1. Tübrası da 2 bölgen 2. Nan barlığı tübrası da 2 bölgen 2 olsa. Tübrası da 2 bölgen 2. Muna men kıskartamız. Muna men muna uyguladı da. Pi bölgen muna men muna uyguladı. 2 pi bölgen mi? 2 pi tübrası da 2 olma. 2 pi tübrası kek, odan çıka mı? 6.28 kubitilgen 1.40. 6.28 de kubitilgen 1.40. 8.8 çıka mı? Metr çıka mı? Bol bol çıka degene bu ya. Boldun da ozgan salasalımız. Tak, buna men çıka mı eken men lan tek serip körümde oturdu lan cep. Körüyük de. Так, нан скрин жасап алыңдаршы нан. Мен қазір сендерге видео тұрайын қазір. Тұра тұр. Нан видео тұрамын. Жоқ, жоқ, жоқ қазір. Ну, артық жерін алып тастайын. Видео тұрса айли. Енді түсіріп аш скрин қылып. Болды. Так, тура болсын. Бағана кері келді ме? Неге келді ме? Мынаны ары қарай. Так, қандай есеп шықпады? Менде сол арақ. Мынаны ардай шығарып көрейікші, мынаны әділ интерес көрейік не болады. Мынаның барлығы мынандай болды. В общем, түбірдің астына алсаң, мынандай болады. Түбірасты К болады. Мынау А бөлінген 2-нің өзі шығады. Тең түбірасты М болады. Но в бөлінген 2 болады. Дұрыс па? Енді 2 мен 2-ні қысқартасыз. 2 мен 2-ні қысқартасам, енді түбірасты k бөлінген 2 m дегеніміз нені беретін еді бізде? А, период. Периодымыз мынаны береді ғой. 2 омеганы береді. Алло? Иә. Омеганы береді. Бізде v max шығып қалды ғой нерден? V max-ың өзі шығып қалды, v max-ыңыз. Омега адам. Айттан бағана формадан қорып шығады ғой. Бумакс. Олдан да жаңа әлдегі неге салады екенбіз ғой ондай гармоникалыққа. Омега, косинус омега деп. Синусқа салсаң да осы шығады. Синус омега 2 пи бөлінген т 0.25 деп алды ма? Содан косинустың несін алды ма? Иә, косинус или синус. Бәрібір 45 градус екеуі бір-біріне тең ғой. Aha, bu. Ama bu mına x'imiz. Bu ting. Nerge kosinus deysin de nerge 2 pi bölüngen 2 kubitemin ne bu adı ne deyiz? T. 0.125. Nereden bari 45 kratı çağıttı. Tıbırası da. Pi bölüngen 4 çağıttı. Aa, boldu boldu şimdi. Kettik onda. Tak. Басқа есептер бар ма? Шықпа. Басқа қазір 17 депсің ғой, 17. 17 көрініп тұр ма қазір тақтасыңдарға? Мхм. 17 көрініп тұр, а? 17 не дейді? Қыздырылған алюминий текшені 0 градус температурадағы мұз үстіне қойғанда текше толығымен мұзға батады дейді.
Кишен ең аз бастапқы температурасы. Так. Кедей дүйінде қазір. Белген жаз көрек. 2-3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 
Deltaplan. Ne semptomu ha? Так, ну, гораздо себе отрыгымыз не қойғанда дейді. Масса рови болады, олар қысқарады. Текшені ең аз бастапқы температура сұрап отыр. Лямбада бар, С бар, Ро алюминий бар, Ромыз бар. Так, не сұрап отыр? Бастапқы температурасын сұрап отыр ма? Текшенің ең аз бастапқы температурасы. Табыр ма сонда? Короче, бұл жерде не болып отыр? Қыздырылған алюминий текшені 0 градус температурадағы мұз үстіне қойғанда текше толығымен мұзға батады, еріп кетеді деген осында. Короче, былай болады ғой. Жылуды кім беріп отыр ол жерде? Алюминий. Алюминий береді. Алып отыр кім? Мұз алып отыр. Вот алюминийдің температурасы кемейді міне, мынандай болады бұл жерде. С алюминий көбейтілген масса алюминий көбейтілген бастапқы температурасынан аламын, соңғы температурасын аламын. Табыр минус Т2. Ал, значит, соңғы температурасы қанша болған? Оны айтқан ба, айтпаған ба? Жоқ, айтпаған. Айтпаған, иә? Онда бұл жерге нөлді қоя береміз онда. Тең болады, тең болады. Мұздың не болады? Мұз балқып жатыр. Лямбада көбейтілген М мұз болады. Болды. Енді массаларды қайтып аламыз. Массалар через тығыздық артығы өрнектеуге болады ғой. РОВ деп ал. РОВ. С алюминий РОВ-ны сразу тастап кетсем бола ма? Екі жақтан қысқа. РО алюминий болады. Көбейтілген Т1 минус Т2. Тең. Лямбада көбейтілген РО мұз болады. Давай орнына қойып кетейікші сразу. С алюминий 900 болады, мынау 09 деген. 900 болады, көбейтілген. Ромыз қаншаға тең? Ай, екі жақтағы ролар анау С мен Роны қысқартасаңшы. Бір дей ма не олар? Қарасаңшы 9 9 болып тұр. Қазір жаза берейікші қазір. Ро алюминий 2 де 7 оның 3 дәрежесі дейді. Тыбырымыз жоқ. Т2-міз 0 болып тұрып қалды бұл жерде ше. Анан ішіне салған кезде. Соның температурасын алады ғой. 0 болса тең болады. Лямбада қанша? 3 те 4 оның 5 дәрежесі көбейтемін. Ромызымыз қанша? Ромызымыз. Ол да 900 ба? Ол оны қысқарттық иә. Ол да 900 деген иә. Ол енді қысқартайық енді бағана. Сен айтқан. Қайырын айтып отырсың. Мына 900 бен мына 900 қысқартамыз. Мынау қысқара мынау. Ол қысқармайды. Мынау 3 дәреже кетсін, не де 5 дәреже, не де 2 дәреже қалсын. Сонда 2 де 26 шығады екен ғой. Бір тең болады. 3 те 4 26. Оның 2 дәрежесі. Қанша болады? 126. Мынаны 2 дәрежесін қоссам 340 болады, бөлінген 2 де 7 болады ма? 126. 126. Бар ма ондай жоқ? Иә, иә. 126 градус. Болды. Жылу балансын теңдеуі, но термодинамиканың екінші саны. Кеттік. 17. Болды басқа есеп сұрамапсыңдар бұл жерде. Бар ма тағы? Бар, нәре, магнолия. Оны тағы не шығарай. Магнолия. Мен оптикан, қарайын деп көп уақыт кетіп қалды. Шығарып қойдың ғой не оптикан? Иә, мен бұл жерде қайсысы шықпай қалуы мүмкін. А мына 30-ды қараңдаршы балалар, 30-ды. О, бұл жерде екінші болады только. Жоқ жоқ, 30-да ма? БСД. Изотоп деген не ол? Соны еске түсіріп алады. Изотроп. Изотроп емес, изотоп. А, изотоп па? Изотоп деген андай индекс дей ма не дейді? Солар бірдей, массалар әртүрлі нелерде. Зетте, қайсылар тең болады? Зет.
Z'lar bir de, eğer elementlerin z'lar bir de olup, alar her türlü olsa, osunday elementlerin ne de otaymış? İzotop de otaymış, dost mu? Ha, izobara ne tane? İzobarlar naburat boğadı, naburat. Abi, alar için. Alar için boğadı. Sanda izoganı? İzobar boğadı. İzobara. Eğer buna z'lar her türlü, her türlü. Al alar bir de olan elementlerin varlığımız izobar de otaymış. İzobar. Aha. Bizge bırak kaysa sıra vardır bu yüzde? İzotop. İzotop olsa aslar bir de kurek. 92'de 92. Mınav keled bir. 18 mınav kemiydi. Mınav keledi. 1 men 3. Basa da. Sonda 1 men 3 degen 1 men tek. Bu boladı. Ядролық заряд зарядтар бірдей алмассалық сандар әртүрлі элементтер атын мынау да келеді міне сол зарядтар бірдей заряд деген мынау емес па я так аргон және уранның изотопы жоқ ядро ағай до келеді до келеді ағай до келе ма не аргон аргон уран екеуі бір ғой қарсы келеді келеді ол сонда б с д болады екен мынау Ay, ne görüyorsun? Anıkt. Ne dedi? 26. 26 mı? Kaz. Bu yerde anıktamasını da sırağın ekende ne dedi? 26. Massas 5 kilogram denege onun kozgalısı bağıtında tırahtı 12 newton küşe əsir etkende 10 metr yol yürüdü. Eğer denenin basta jıldamdığı 8 bolsa jol sonunda jıldamdığı men barlıq jolda ortaşa jıldamdıkta tabu etkede. Давай, шарай. Пейнт ташам, газ. Ашылды ма пейнт? Так. Массасы 5 килограмм. Қозғалыс бағытында тұрақты F әсер етіпті 12 ньютон. Кенде 10 метр жол жүреді. S тең 10 метр. Егер дененің бастапқы жылдамдығы бұны әлі ғой. 8 болса, соңындағы жылдамдықты табу керек дейді. Бұны. Және барлық жолдағы орташа жылдамдық. Бұл орташаны табу керек. Бұл жерде күштен үдеу тауып. Вот. Денеге күш әсер етсе ол үдеу болады. Дұрыс па ньютонның екінші саны? 2 de 4. Anı tabamız F bölgen M. Kança buladı? 2 de 4. Ya, 12'nin 5'ki bölüm 2.14 bol mu? 2.14 metr sekundin kvadratı bol. Tak, yendi ödeu var. S var. Bastap kızılamdık var. Son kızılamdık da olamız mı? Ya, S ten V kvadrat minus 0 kvadrat bölüm 2A. 2A. Davay, sıraz oranına oyup edebilir şimdi. S ten oranına 10'u koyam. Ten buladı. V kvadrat. Жоқ бізде мынау минус 4 те 8. 8-дің квадраты мынау, 8-дің квадраты бөлінген 2 бөлген 2 де 4 болады. Давай, 4 те 8 болады мынау. 4 те 8 10-ға көтсем қанша болады? 48. 48 тең. V квадрат минус 64. 64 не қау деді? Қанша болады сонда? Қосындар екеуін. 132 ма сондай? А жоқ. Магнолия қанша болады? А жоқ, 112, 112. 112. V қанша болады сонда? 112. 112-ден қанша жатыр? 15. 16. 16 ма? 16. 16. 16 деген жауап бар ма? Бір жауап бар екен. Так, екеуін қосып, екеуі бөлдіреміз сол. Орташа жылдамдығы. Орташа жылдамдығы. Барлық жолдағы орташа жылдамдығы дейді. Екеуін қосып, екеуі бөлдіреміз сол. Үйтсен шыға ма? Жауап қандай негізі? Жауапта үш деген вариант бар екен ғой. 15 метр секунд. Жоқ, жауапта үш бар, давай вариантты көрдім жауабын. А, GH па? Так. GH. Мына левой плюс. Онда выбор V2. Былай бола ма? Бастапқы 8 болып тұр сонда 8-ге қосамын қаншаны? 10-да 6-ны бөлім 2-ге. Неше болады екен? Осы шығар ма? 9-да 3 ба? 9-да 3 метр секунд.
Aş tağı başka variantlar var mı? Başka variantlar yok. Boldu. Caz ondur. 26. Boldur mu boldur? Keles kaysın göremiz. 4 min duvaq var. 14 atı alıp da bir eser falan çıkıyor. Silerin. 14 atı alıp da verik. 14 atı alıp da verim var. Bu oldu kazı. Bütken cevap mı? Onu basa bölgeremiz var. Tabi 14 atı alıp da. Magnoli sen karamadın bu nuskanı ya? Yana gana. 14.36'da 14'ün cizep deydi. Köresi layık. Ana ekran paint etir. Paint etir mi? Hazır. 3 min kaldı. Ne deydi 14'te? Massası zarat kubur 1.4 bölçek sayarım. Çember radius. Bol nanday? 14'tün kaz kortu birim. Bol nanday şıklaşadı ol. Kara, massası M mana. M deydi, заряды Q deydi. Индукция векторы B. Перпендикуляр в жылдамдықпен келеді. Ушып келеді. Бөлшек зат чеңберінің радиусы. M V квадрат бөлінген R ғой. Иә. Кара, егер қозғалып келе жатқан электрон магнит өрісіне перпендикуляр бағытта енетін болса, ол Лоренц күшінің әсерінен және MA деген күштің әсерінен ол шеңбер бойымен қозғалады. Шеңбер бойымен қозғалады. Шеңбер бойымен қозғалғанда сонда ол біз нелер теңестіреміз? MA-ны теңестіресің Лоренц күшімен. QVB. Синус альфа перпендикуляр болған кезде 1-ге тең болады. Түсіндің ба? Енді шеңбер бойымен қозғалған кездегі дененің үдеуі центрге қарай болады. MV квадрат бөлінген R тең QVB. Осы жерден қысқаратындар бар. Navı men navı kiret. R'de tapsak ne buladı? MV bölüngen kuba. MV bölüngen bakı. MV bölüngen kuba buladı. Var mı sınır al? Bu var yani. Bu var yani. Bol mu? Ana ne şey? 9 şey. 9? 9 izin var. Kaç gerek? Foton çıkaru. Bunu kaç gösterdi? Bir degen. Osunday çata sendir. Bol bulay. Qara. Bu yerde bunun negizgi ключевой sözleri mino. Mino. Eñ az jiliktegi foton çıkaru dep tur mino. Вот осы екеуі. Төмен қараса шығармай ма? Энергетикалық деңгейлер болатын болса, жоғары егер жоғары қарай көтерілсе, жоғары қарай көтеріліп атқан сызықтар болатын болса, ол фотон жұтылу болады. Мынаның барлығы жұтылу. Короче, жоғары қарай болса, жұтылу болады. Ал төмен қарай болатын болса, энергия шығарылу болады. Ал ол қайсысы ең аз, қайсысы көп дегенді біз мысалы мынау үшеу тұрма осының ішінде ең аз фотон бізде жұтылып отыр да, ол ең аз мынандай клеткаларға секіргені аз болады. Ең көбі ең ұзыны болады сәйкесінше. Ал былайынан болса міне. Мысалынан 1, 2, 3, 4, 5 деп алсаң. Дәл қазір ең аз фотон шығару. Шығару болса сразу сен кезінде сөзінде төмен қарай, стрелка төмен қарай болу керек. Ең аз ең аз клетка төмен қарай қарап тұрған қайсысы болады? 4 болады да, не деді? Мен мысалымда. Ал мына жерде